Намазды сіз Алла үшін оқисыз. Ал қызметті де Алла үшін жасаңыз. Ата-анаға, жасы үлкен кісіге жасалған қызмет бөлек болады. Ол кісінің алғысын аласыз, жақсы қайырлы дұғаларын аласыз. Қаяқтан білесіз? Жақында маған бір ата-ана келіп айтты, менің қызым деді, намаз оқиды. Оған қарсы емеспін. Орамал тағады. Жарай, оған да көндім. Бір күні келіп, жаңағыдай сол орамал мәселесін екеуміз таласып қалған едік. Неге тағасын десек, маған түсіндіріп айта алмады. Мен оны түсіне алмадым ба? Қызым орнынан тұрды да үйден шығып кетті дейді. Сол кеткеннен өзге қалаға кетті. Өзге қалаға кеткен қыз бала, махрамсыз. Ойлаңыз, сөйтіп тағы ол бір агентте бір жігітпен кездесіп жүр екен, сөйлесіп, оған барыпты. Онысы медресе көрген дейді. Мен таң қалдым, субханалла, медресе көрген адам бөтен некесіз қызды қалай қарсы алып күтіп алды? Неге кел деді оған? Айтыңызшы.